Түркістанда тұрғын үй құрылысы қарқын алған сайын баспана бағасы шарықтап барады. Құрылысқа жауапты компания өкілдері мұны үй салуға қажетті материалдардың қымбаттауымен байланыстырса, баспанаға мұқтаж азаматтар алып сатарлардың әрекет дейді. Өңірдегі әріптесім Мақсұт Жарылқасын мәселенің байыбына тереңнен үңіліп көрді. Биыл отбасын құрған Өркен Мырзабек жақында ғана бір бөлмелі баспанаға қол жеткізгенді. Жас отбасы қазір тапқан таянғанның бәрін үйге құйып жатыр. Бірақ бағаның шарықтап бара жатқаны оны қатты алаңдата бастаған. Бұлай жалғаса берсе шаңырағын кеңейтсем деген ойы орындалмай қалуы әбден мүмкін. Бұл үйдің алғашқы егесі былтыр қараша айында конкурсқа қатысу арқылы 6 миллионға алған болатын бір бөлмелі үйді. Ал ол екінші егесіне 9 миллионға сатқан екен. Ол екінші иесінің өзі маған 13 миллионға сатып отыр ғой. Айналдырған 6 айдың ішінде бұл үйлердің бағасы 2-3 есе өсіп кеткен. Облыс орталығындағы баспана бағасын салыстырсақ, үйлердің қазіргі құны осыдан 2-3 жыл бұрынғы бағадан 2 есеге өскен. Мәселен, алдын 3 бөлмелі үйдің құны 10-12 миллион теңге болса, қазір 20-25 миллион теңгенің аралығында. Бағаның қымбаттауын құрылыс компаниясының өкілдері қажетті материалдың қымбаттауымен байланысты дейді. Құрылыс материалдарының қымбаттылығынан бізде бағаны осылай қойдық. Мысалға шейін бір арматураны алатын болсақ, алдын біз құрылыс бастаған кезде 220-дан алып жүрген арматураларымыз қазіргі таңда 420-430 теңгеге қымбаттап кетті. Сол себептен бізден бағаны осылай қоюға тура келді. Ал нарықты бақылап пәтер құнын негізсіз көтергендермен күресетін жауапты орган өкілдері болса, бағаның шарықтап кеткенінен бейхабар. Жекеменшік компанияларда оны байқалмады баға өсімі. 320 сіз үшін өсімін саналмайды. 320 мен білмедім сіз қай не бойынша айтып тұрғаныңыз. Ол қазір сатылым. Сатылымда тұр ма, сатып отыр. Ал экономист сарапшылар баспана бағасының қымбаттауын қалада жаңа жұмыс орындарының көптеп ашылуымен және мемлекеттік қызметкерлер санының көбеюімен байланыстырады. Оған рухани шаһарға айына келетін 100 мыңдаған туристер мен студенттердің де әсері бар көрінеді. Сарапшылардың айтуынша тұрғын үй құнын төмендету үшін көпқабатты үйлерді тездетіп пайдалануға беріп, студенттер жатақханасын көптеп салу керек. Айтып өтейік, қазір тек Түркістан қаласының өзінде 40 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.